Ассалаумағалейкум, достар! Жақсылық Ақтөбелік каналындасыздар. Бүгін осындай балыққа келгенмін, осындай керемет жерге. Жалпы ақтөбеліктер біледі. Осындай Сарқырама, Сарқырама деп, дамба, Ақтөбе моренің. Содан жүріп жүріп, мына жақта перестройка не болып жатыр екен, жаңағы техника жұмыс істеп жатыр, ар жақта экскаватор қазір көрінбей тұр. Содан жүріп жүріп тапқан, көзбен тапқан находкаларымыз міне, осындай темірлер, уголок бар, неше түрлі швейлердің, арматура, сосын мына жерде цветной алюминий және де уголоктар көбінесе. Және де ең керемет находка бұл осындай каток, трактордың ба, бірдеңенің катогы. Керемет, қысқа да осындай түсінікті видео. Арнада болыңыздар. Жақында коп маусымын ашқанбыз негізі, бірақ та тек жаңағыдай кейбір енді обстоятельства дейді орысша, әзір қол тимей, жаңағы үй салып жатқан жағдайым бар. Сол көп уақыт сондықтан сол жақта өтемін. Және де мына металлоискатель көптен бері оны алуға да, таңдап не істеуге де таңдап қойғанмын негізі, уақыт болмай жүр. Сонымен, табыстар осы арнаны қолдап, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Иә, достар, міне, топовый находка. Міне, салмағы шамамен 50 келі, бір цемент қапшығының салмағы. Қозғағанның өзінде ауырлау. Бұл не деп ойлайсыздар? Комментке қалдыра кетіңіздер. Біреулер трактордың запчасть деп жатыр. Менің ойымша, кранды айналдыратын ролик пе екен, сондай запчасть деп ойладым өзім жалпы. Сол комментке қалдыра кетіңіздер, не запчасть деп ойлайсыздар. Бірақ мына таза топовый находка, лайыққа лайық.